Қызылшаның ерекше 3 емдік қасиетін білесіз бе? Бәріңізге ассалаумағалейкум. Сіздермен керек арнасы. Видео басталмай тұрып, осы видеоны бағалап, өз пікіріңізді қалдыра кетіңіз. Егер осы ақпарат сізге ұнаған болса, достарыңызбен бөлісулеріңізді сұраймыз. Сонымен қызылшаның 3 емдік қасиетіне келесек, денсаулықты сақтау мен қалпына келтіруде дәрісіз ем түрін таңдау құптарлық іс. Әйтсе де табиғи емді тәуір көретіндер дәру болар жеміс пен көкөністерді дұрыс қолдануды білуі тиіс. Осы тұрғыда көмек болсын деген ниетпен біз қысқа жеміс саналатын қызылшаның шипалық қасиеті мен оны қолдану жолдары жайлы дерек бере кетуді жөн көрдік. Жан мен тәнге көмегі. Тамыр жемістілер қатарына жататын қызылшаны қысы жазы жиі тұтынатын адамның жалпы портретіне назар салайық. Ол ақылды. Себебі қызылшада йод көп. Ал онсыз есте сақтау қабілетінің жақсы, ой өрісі мен зейінінің жоғары болуы мүмкін емес. Беті алқызыл. Себебі қызылша темірдің ағзаға дұрыс сіңуіне әсер етеді. Сондықтан қызылшаны ұнататын жандардың бет әлпетінің бозарғанын байқамайсыз. Ол төзімді. Қызылша адамның физикалық төзімділігін арттырады. Ғалымдар қызылша шырынының қан тамырларды кеңейтіп, қан тарауды күшейтетінін дәлелдеген деп жазады. Демек бұл шүгіттерге ауа түсуін арттырады. Мамандар тәжірибе жүргізіп, жаттығу алдында 70 мг қызылша шырынын ішу денеге түсер салмаққа төзімділікті 16%-ға ұлғайтатынын анықтаған. Оның шашы қалың. Қызылшаны сүйіп жейтін адамдардың шашы жылдам өсіп, қалыңдай түседі. Оған қызылша қабығының астында көп мөлшерде кездесетін Б витамині ықпал етеді. Ол бұлшық етті. Қызылша жейтін адамдар сымбатты келеді. Оның құрамында зат алмасуын жылдамдатып, артық сұйықтықтарды шығарып, артық салмақтан арылуға септігін тигізетін ерекше заттар кездеседі. Енді қызылша қандай дертпен күреседі екен? Ең алдымен қан қысымы. Зәр айдайтын әсеріне байланысты қызылша шырыны қан қысымын төмендетеді. Сондықтан ол әрдайым жүрек ауруларынан зардап шегетін адамдардың ас мәзірінен табылуы тиіс. Іш қатуы. Қызылшадан жасалған тағамдарды іш жүргізетін құралдарға балама ретінде қолдануға болады. Бірақ қызылша шырынын пайдаланғанда абайлаңыз. Нәтижесі сіз күткеннен де артық болуы мүмкін. Қызылша бауыр қызметін жақсартып, оны улы заттардан қорғап, ағзадан зиянды заттарды шығарады. Асқазандағы ауырлық. Қызылша ақуыздар мен майлардың қорытылуына көмектеседі. Қызылша қабынуға қарсы әсерге ие. Сондықтан шырынын тұмау тигенде мұрынға тамызады. Көмейдің қабынуы, жұтқынша қабынуы орын алғанда тамақты шайу үшін қолдануға болады. Ал енді қызылшаны кімдерге қолдануға болмайды екен? Соған тоқталайық. Егер сізде мына дерттер болса, қызылшаны көп қолданбағаныңыз абзал болады. Сусамыр, яғни қант диабеті. Қызылша қандағы глюкоза деңгейін арттырады. Несеп тас ауруы болса, қызылша құрамындағы қымыздық қышқылы бар. Содан сақ болыңыз. Іш өтуге бейімділік. Қызылшаның іш жүргізетін әсері бар. Сондықтан бұл жағдайда өте абай болу керек. Енді қызылшаны дұрыс пісіре білуіңіз керек. Ал қызылшаны пісіргенде ыдыстың қақпағын жауып қойыңыз. Ол витаминдердің жоғалуын азайтады. Көкөністің толықтай суға батып тұруын қадағалаңыз. Ол пайдалы заттардың ыдырау процесін баяулатады. Суға тұз салмаңыз. Ол қызылшаның пісу уақытын ұзартады. Егер тұз қоссаңыз, тіпті піскеннен кейін де қаттылау болуы мүмкін. Дайын тағамды тұздағаныңыз жөн болады. Түбін кеспеңіз және сабағын толық кеспей бірнеше сантиметр қалдырыңыз. Әйтпесе қызылша түсі мен дәмін жоғалтуы мүмкін. Пісіру уақытын жылдамдату үшін суға бір ас қасық қант салыңыз. Немесе өсімдік майын қолданыңыз. Екеуі де қайнау температурасын жоғарылатады. Егер ыдысты былғаудан қорықсаңыз, қызылшаны полиэтилен пакетке салып пісіріңіз. Ол көкөністің дәміне, пісу уақытына әсер етпейді. Егер қызылшаны тазаланған немесе туралған күйінде пісірсеңіз, суға біраз сірке су қосыңыз. Ол көкөністің түсін жоғалтпауы үшін қажет. Қызылша көп қайнауды қажет етпейді. 2-3 сағат. Оны тез пісіру үшін 1 сағат қайнатылған оттан алып, суын төгеді де 10 минут үстіне суық су ағызып қояды. Емдік пайдасы туралы. Қызылша шырынымен баспа ауруын, ангинаны емдеуге болады. Ол үшін 1 стакан қызылша шырынына бір ас қасық бал қосыңыз. Дайын болған қоспамен күніне 6 рет тамағыңызды шайыңыз. Қызылша шырыны өт жолдарымен ішекті тазартып, асқазаныңызды да емдейді. Асқынып кеткен жаралар мен өзге де қабынған теріні таңып тастауыңызға болады.
қызыл шашырыны ағзада қышқыл жоғары болуымен күреседі. Қанды тазартып, қаназдықты емдейді. Артық салмақтан арылуға және бауыр ауруларынан айықтыруға себеп болады. Ішек жолдарының қызметін реттейтін қасиетке де ие. Дәрігер күніне 100-150 грамм қайнатылған қызылша жеуге кеңес береді. Ашқарынға 100-200 грамм қызылша жеген жөн. Ол ақуыздарды ажыратып, бойға сіңіреді. Зат алмасуға жақсы әсер етеді. Ал сіз қызылшаны жей-жейсіз бе? Осы видеодан кейін қызылша жеуге деген тәбетіңіз ашылған болар. Төменде жаза кетіңіз. Денсаулығыңыз мақты болып, әрдайым сау жүріңіздер.